Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар? Бүгін сіздерге суырдың қыз ұзатуы туралы әңгімені айтып берейін. Ал сіздер болсаңыздар, менің каналыма жазылып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ел арасында суырдың қыз ұзатуы деген ғажап әңгіменің бар екені рас. Суыр деген мақұлық жаниясымен ымырада өмір сүргенді қалайтын сүтқоректілердің ішіндегі бір ерекшесі. Қазақстанның орманды даласында, шөлді-шөлейт жерлерде, таулы аймақтарда кездеседі. 15-20 жылдай өмір сүреді. Тіршілігінің 6 айын ұйқыда өткізеді, терісі аса бағалы. Жылына 4-5 күшік туады. Олардың Алтай суыры, дала суыры, Аляска суыры, қызыл суыр, бурыл суыр, орман суыры, Гималай суыры тағы басқа түрлері бар. Ең бастысы байырғы қазақ тиын тектес осы мақұлықты киелі санайтын. Қолдан келгенше өлтірмеуге тырысады. Сонымен әңгіменің әуселесіне көшейік. Бір жылы аңға шыққан аңсақ саятшы далада бетін басып жылап тұрған суырдың күшігін көріпті. Не жағдай екенін білгісі келіп жақындап келсе, ол ізіне ертіп ала жөнеліпті. Табиғаттың тынысына құлақ қойған ел емеспіз бе? Аңшы суырдың баласының ізіне еріп отырыпты. Сөйтсе суырдың көсемі аңшының құрған қақпанына түсіп қалған екен. Айнала толған суыр, дәрмендері құрып шарасыздықтан адам сияқты алақандарымен беттерін басып, егіліп жылап тұр екен. Жаны ашыған әлгі аңшы баба суырды босатып жіберіпті. Сол кезде бір ұрғашы суыр зып беріп, інге кіріп кетіп, лезде жылтыраған бірдеңе алып шығып, аңшыға ұсыныпты. Өздерінің табандары адамның алақаны сияқты ғой. Міне ғажап, аңшыны таң тамаша қалдырған нәрсе қаншық суырдың ін түбінен алып шыққан қой асығындай алтын екен. Адамнан зият мақұлық бажағын құтқарған адамға алғыс айтқан екені ғой. Осы уақиға кейінгіге көзімен көрген аңсақтар арқылы жетіпті. Басқаны білмедім. Ет пен сүйектен жаралған пенде атаулы көрген жақсылық үшін бір-біріне алғыс айтудан ада болған мына заманда мен суырдың әуелде қыз кейпінде болған мұңлық екеніне сенгім келеді. Сол суырдың қыз ұзату рәсімін көргенде аңшылар болған. Қаз қатар тұрып, ұяластарын қимай сыңсып жылап тұрғанда, еркек суыр топ ішінен қалыңдығын қолынан жетектеп алып шығады екен. Содан кейін оны мақұлық аттылардың қатарына қосуға қалай дәтің барады?